Байқоңыр жабылсын, Байқоңыр жабылсын, жарылыс тоқтасын, жарылыс тоқтасын. Протон М зымыран тасығышының құлауы қазақстандықтар наразылығын оятуды. Бүгін Алматыда желтоқсан монументі түбінде пикет өтті. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының қатысушылары өткізген наразылық шара талабы Байқоңыр ғарыш айлағын жабу. Сондай-ақ қазақ үкіметін Ресейге берілген өзге де әскери сынақ полигондарынан бас тартуға шақырады. Өзіміздің еліміздің ел басшысы деп сыйлағанда не себептен мына халқыңызды қырып атқанда сіз үндеу тастамайсыз? Сіз үндеу тастасаңыз мына ертең Астана қаласының мейрамы дейді ғой, ол мейрам болмауы керек. Сіздің қазағыңыздың еліңізде мынандай бомба атылып атқанда қалай ғана қазақ елі тойлайды? Ал бұл уақытта дәл осындай наразылық акциясы Орал қаласында да орын алған. Абырой қоғамдық бірлестігі Ресей консулдығының алдына жиналып ашық хат тапсырды. Алғашында келгендерді қабылдар дипломат жоқ делінгенімен артынша вице консул есік алдында кездесті. Жақсы қараймыз, көреміз деп. Жауап болмаса, бізде деген антимошный пикеттер бар. Сондай заттарға шығамыз енді, қолдарымызға плакат істейміз, басқа не істейміз. Зымыран тасығыш кеше таңертең апатқа ұшыраған болатын. Әуеде аз ғана уақыт өткізген Протон М кенеттен жерге құлап түсті. Қазақстан экологиясына келтірілген зардап пен жергілікті тұрғындар денсаулығына алаңдағандар күн сайын наразылық шарасын өткізуде. Осы тұрғыда ертең Алматыда оппозиция белсенділері баспасөз мәслихатын өткізбек.